Сәлеметсіздер! Біліп жүремінге жазыламыз, кәсіпкерлер, себебі кәсіпкерлер бұндай видеоны қарайды, иә. Подписаться деген кнопка бар видеоның астында, соны басып қойыңыздар. Так, жанында «Госуслуги» деген бар немесе главныйдан таба аласыз, не жанында бар, міне, «Госуслуги». Так, «Штрафы» деген бар, міне, «Штрафы по БИН» деген бар. Мына жерге БИН жазасыздар, дата регистрации юридический лицо жазасыздар, болды, «Проверить» дейсіздер. Осы жерден төлеп тастауға болады. Видеоның астында Каспи туралы видео бар. Мысалы, Каспи Голдтан Каспиге ақша қалай жібереді, тағы да сол сияқты. Лайк басыңыз, иә, подписаться басыңыз, ұмытпаңыз.